18-19 тақырыптар: қалалардың дамуы, сәулет өнері, 10-13 ғасырлар. 10-13 ғасырларда экономика мәдениеттің өркендеу кезеңі. Қалалардың дамуында ислам маңызды рөл атқарды. Көшпелілердің отырықшылануы туралы Жүсіп Баласұғұн өзінің құтты бүлік еңбегінде баяндайды. Қалалар осы кезде 20-30 есеге өседі. Жаңа қалалар Кедер, Ясы, Жент, Паршакент тағы басқалар пайда болады. Негізгі қалалардың аумағы Рабаттың есебінен кеңейді. Оңтүстіктегі ең ірі қалалар бұл Испиджаб пен Отырар болды. Оңтүстіктің ең әйгілі қаласы Отырар Фараб аймағында орналасты. Отырарда жер жекеменшікке беріліп, пайда сүретін салалар дамыды. Қалалар мен қала мәдениетінің дамуына моңғол шапқыншылығы бұзады. Орта ғасырлық қалаларда құбырлар және жылыту жүйелері болған. Және бірнеше қалаларда Отырар, Тараз, Баласұғында моншалар жұмыс жасаған. Және моншалардың пайдасы туралы Ибн Сина өз еңбегінде жазып кеткен. Негізгі құрылыс материалдар кірпіш, ағаш, гипс, алебастр құрылыста кеңінен қолданады. Және бізде өңделген кірпіштің сол кезде 30-ға жуық түрі болған. Орта ғасырлық ең белгілі ескерткіш Жошыған кесенесі Кеңгір өзен жағасында орналасады. Көшпелілердің теңдесі жоқ сәулет өнерінің туындысы Алашахан кесенесі. Тараздың маңында 10-11 ғасырда ескерткіш Бабаджа Хатун кесенесі. 11-12 ғасырда жататын Айша бибі кесенесінің сырты терракоталармен қапталған. Ал Тараз қаласының өзінде Қарахан кесенесі орналасқан. Сырдария өзен жағасындағы Сырлытам кесенесі 7-8 ғасырға жатады.